Жақшы болып қалдым дейді. Ертең сабаққа да барам дейді. Қызымның көптен бері ментіп көңіл көтерілгенін көре келем. Жеке, мен барып жерден салышым керек. Жәрдіңіз. Мақұл. Тасырым, отырғышты алып берсеңіз. Bismillah. О, жаратқан, өзің білуші, көруші, сезуші, құдіретті затсың. Шыпа бере бар. Райымды, мейірімді. Алла Тағалаға шексіз мақтаулар. Жанан пайғамбары Мұхаммед алейхиссаламға салам жана салаваттар болсын. Шыпа Аллахтан, себебі бізден болсын. Амин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات